Танымал әнші жайлы жылдам ақпарат тарады. Барша көрсін, білсін, хабардар болсын. Сәлем, қымбатты көрермен! Арнамызға қош келдіңіздер! Әлемде және де Қазақстанда болып жатқан ең үздік жаңалықтарды ең біріншілерден болып білгіңіз келсе, арнадағы подписаться және де лайк түймесін басыңыз. Жек көретін Мақпал Жүнісова Заманбек Нұрқаділов жайлы ел естімеген шындықты айтты. Халық әртісі, әнші Мақпал Жүнісова марқұм жұбайы Заманбек Нұрқаділов жайлы ел естімеген жаңалығыменен бөлісті, деп жазады алаш.кз ұлттық порталы. Ол кісі әйел адамының өзіне қарсы шыққанын тіптен жек көретін адам екен. Керемет болдым деп айта алмаймын. Басында бір-екі жыл ит пенен мысық сияқты өмір сүрдік. Мен де тік мінез адаммын, бетіне айтып тастайтынмын. Солай айттың деп 2-3 күн сөйлеспей қоятын. Ол кісі мені тәрбиеледі, кішкене жынымды басты, дейді Мақпал Жүнісова «Сенбілік серуен» бағдарламасына берген сұхбатында. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де осыған ұқсас өзге де ақпараттар сіз үшін қызықты болса, арнадағы подписаться және де лайк түймесін басыңыз. Достарыңызға үлесіп, сау саламатта болыңыз.